Сәлеметсіздер ме, бесінші сынып оқушылары, каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода дүниежүзі тарих пәні бойынша 3-90-дағы 2-ші жиынтық бағалау тапсырмасы бөлім ежелгі грек және ежелгі грекия мәдениеті бөлімдері бойынша жиынтық бағалау тақырыбы неліктен ежелгі грекияны демократияның отаны деп атайды. Ежелгі грекия философтары мінсіз қоғамда қалай елестеді. Оқу мақсаты ежелгі мемлекеттердің саяси құрылымының ерекшеліктерін сипаттау, ежелгі философтардың көзқарастарына қарапайым түсіндірме беру, бағалау критерийі ежелгі мемлекеттердің саяси құрылымының ерекшеліктерін сипаттайтын болса, ежелгі философтардың көзқарастарына түсіндірме беретін болса, ойлау дағдыларының деңгейі білу және түсіну, орындалу уақыты 20 минут. Сіздерге тапсырма берген. Бірінші тапсырманы кестені толтырыңыз деп, яғни бұл жерде Афина мен Спарта, яғни халқының құрамын жазатын болса, жалпы Афина мен Спарта бұл Грекиядағы қала мемлекеттерінің бірі, яғни оны полис деп атады да. Жалпы Грекия жерінде біздің заманымыздан бұрынғы 8-6 ғасырда өзгерістер енді. Ру тайпалық қатынастар ыдырап, орнына жекеменшікке негізделген жүйе қалыптаса бастады. Ауыл шаруашылығына жүзім мен зәйтін, жеміс ағаштары мен көкөніс өсіру дамып, оларды өсіру үшін күтіміне қаржы керек болды. Ұсақ және орташа шаруалар үшін тиімсіз болды, жер сатуға мәжбүр болды. Соның барысында мына қожалыққа, яғни шаруашылыққа жерлер біртіндеп ақсүйектердің қолына жиналып, мұның барлығы мүліктік және әлеуметтік жіктелісті тереңдеткен. Жалпы Афина мемлекетінің қалыптасуы бұл антикадағы басқа елді мекендердің ерекшелігі, оған табиғи орналасуы ықпал етіп, екіншіге қолайлы жастың ортасында тұрды. Теңізден сәл қашықтау болғандықтан қалаға теңіз қарақшылары қауіп туа қоймайтын болған. Енді сіздерге қысқаша айтқан болатын. Енді Спарта. Спарта мемлекеті жалпы бұл илоттарға өктемдікті қарудың күшімен орнатады. Яғни спарталықтардың әскери топқа айналдып, спарталықтар илоттардың еріксіз еңбегі нәтижесінде қажетті нәрселердің бәріне ие болды. Соның барысында олардың қарапайым жұмыстан қолы босатылып, олар бос уақыттарын мемлекеттік іске және әскери өнерді дамытуға арнады. Балаларын жастайын жауынгер етіп тәрбиеледі, олар 7 жастан бастап арнайы лагерлерде өскен екен. Енді халқының құрамы, бұл жерде Афинадағы, антикадағы барлық елді мекендеген афиналықтар болды, ал спарталықта илоттар мен спарталықтар болды. Енді басқару жүйесі Афинада демократия, Спартада олигархия. Жалпы басқару жүйесі Афинада қысқаша түсіндіріп өтейін. Жалпы халқының құрамы жағы ақсүйектер мен рулардың да құрады. Сонымен қатар Афиналық ақсүйектер билікті жағы Афинада ру көсемін арқылы басқарып отыр. Яғни архонт атты жаңа қызмет пайда болып, оның билігі ру көсемдердің жоғары болып, ру ақсақалдары кеңесінің орнына аргипат атты жаңа кеңес қалыптасқан болатын. Спарталықтар арға екінші тапсырмамызды тоқтайық. Ежелгі грек философтар анта олардың ойларына қатысты сипаттама арнайы ұяшықтар толтырыңыз дейді. Сізге дайын қылып қойдым. Мен білетінін ештеңе білмейтін дейді. Яғни бұл бізде манағы грек философы Сократтың сөзі. Данышпан философтар билеуші болу керек, ал батылдары мен күштілері әскерилер күзетші ақылды әрі адал адамдар екінші дейхан және де қолөнерші болу тиіс. Олардың әрқайсысы мемлекетке де өз ісімен айналысу қажет. Платон. Келесі, өмірдің мәні неде басқарған қызмет ету және де бақсылық жасау, бұл бізде
Аристотельдің айтып кеткен жаңағы философиялық сөздері. Енді философтардың ойларына сипаттама беріңіз дейді. Бізде Сократ, Сократ өз сөзінде афиналықтарды мейірімділікке және де әділдікке шақырды. Ол адамның басты артықшылығы білімде болу керек деп есептеген. Платон болса, адамдарды қабілетіне қарай үш топқа бөлді. Данышпан философтар билеуші болу керек. Ал ең батылдары, ең күштілері әскерлер, күзетші ақылды әрі адал адамдар, екінші дихан және де қолөнерші болу тиіс деген екен. Аристотель, яғни өмірдің мәні деген сұраққа былай жауап береді. Басқаларға қызмет ету және жақсылық жасау деген екен. Осымен бізде оқушылар жиынтық ұпайымыз бізде 10 ұпаймен бағаланады. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоны достарыңыз, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі видеода ескі форматта салатын боламын. Сау болыңыздар.